палестина израиль қақтығысына байланысты қазақстан үкіметі өз отандастарына барынша көмек көрсету және қолдау білдіру мақсатында бірқатар іс шара қабылдады қазақстан азаматтарына елге оралу үшін бар жағдай жасап екі мемлекетте жүрген жерлестерімізді сабыр сақтауға шақырды ұлттық арнаның эфирінде шығатын мың бір түн бағдарламасының кезекті шығарылымында израильдегі қазақстандықтарды елге қайтару туралы сөз қозғалды осы ретте израильдің тель авив қаласында баласына ота жасатқан қазақстандық тікелей эфирге шығып қазақ жері өз отандастарын далада қалдырмайтын деп айтты елге үлкен сенім білдіріп отырғанын жеткізді сонымен қатар әйел адам қаладағы қазіргі жағдай жайында айтып берді оныншы қазан күні эйр ашаға алматыдан тель авивке ұшты қазақстандықтар мінген рейс алматыға жергілікті уақыт бойынша шамамен 23:45-те келеді